Алматыда екі мәрте кеңес одағының батыры атанған ұшқыш шабуылдаушы авиация генерал-майоры Талғат Бегелдиновтың 100 жылдығына орай әскери шеру өтті. Іс-шараға қатысушылар оның рухына тағзым етіп гүл шоқтарын қойды. Толығырақ әріптесім Мерей Қанапиянов жалғастырады. Бүгін Алматыда отан алдындағы борышын өтеп жатқан 600-ден астам сарбаз 28-ші Панфиловшылар саябағын шерулетіп өтті. Жиында патриоттық әндер шырқалып, әскери қоян-қолтық ұрысының әдіс-тәсілдері көрсетілді. Шараны тамашалауға Ұлы Отан және Ауған соғысының ардагерлері мен Талғат Бегелдиновтың қыздары қатысып, естелік әңгімелерін бөлісті. Сегодняшнее мероприятие. Бүгінгі іс-шара жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Көңілімнен шықты. Әкеме көрсетіп жатқан ыстық ілтипаттарыңызбен құрметтеріңізге алғысым шексіз. Әскери шеруге қатысқан әр сарбазға рахмет айтқым келеді. Мен өзім халық қаһарманы атағын алған кезде, мен ол кісімен бірге сапта тұрып 2007 жылы отан ордені ол кісіге марапатталған. Әрине, енді ондай кісілерді біз ешқашан да ұмытпаймыз. Ол кісілер әрқашанда біздің жүрегімізде деп сенемін. Талғат Бегелдиев 300-ден астам әуе шайқасына қатысып, көк жүзінде 500 сағат қалықтаған. Осы аралықта ол немістің 7 ұшағы мен 10 автокөлігін, 2 зеңбірегі мен 4 дзотын, 100 шақты сарбазын құртып жібереді. Сол үшін Талғат мінген ұшақты немістер қара жал деп атап кеткен. Және жау ұясы Берлинді алуға бірінші боп қатысады. Осындай көзсіз ерлігінің арқасында ол небәрі 23 жасында 2 мәрте кеңес одағының батыры болған тұңғыш қазақ атанады. Генерал-лейтенант Бексұлтан Сәрсековтің айтуынша, Талғат Бегелдиев соғыстан оралған соң майдан туралы ешкімге ашылып тішірмапты. Көптің есінде тек мына әңгімесі қалыпты. Бір жол дейді, мен сол неден келіп, қайтып қонсам, айтады, дай Талғат, сен бір жерлесіңіз деп атыр осында дейді. Мен ойладым, дейді, қайдағы жерлес, мен білетін қазақты ұшқыштар жоқ. Сөйтіп сөйтсем, дейді, Сергей Луганский. Ол да екі түркін, е, ұшқыш, ол истребитель. Сонда оғысының айтуынша, бізде де өзімізге нені барып орындағанда, өзімізге бізге берген тапсырманы, артымыздан бізді қорғап жүрген истребительдер. Соның ішінде жаңағы Луганский екен. Денесіне бір оқ дарымаған батыр өз естеліктерінде әуеге 305 рет көтерілсе де ешқашан аузынан дұғасын тастамағанын айтады. Және елге аман есен оралуының бірден бір себебі осы деп ойлайды. Оқып алдым, маған оқ тимейді. Отырдым да бітті жұмыс. Сонан сол 300 рет, 305 рет соны оқыдым. Батыр болып ешкім туылмайды, батыр атанады дейді. Атамыздың жасаған ерліктер мен батырлығы біздің барша ұрпақтарымызға, яғни қазіргі таңда әскер қатарларында өз әскери борыштарын өтеп атқан жас сарбаздардың үлгі деп айтуға болады. Талғат Бегелдиев 2 мәрте кеңес одағының батыры атануы елімізде Талғат есімді көп сәбидің дүниеге келуіне түрткі болды. Ұшқыш болам деген әрбір жас оның ерлігін еске алады, еліктейді, батырдың ізімен жүруді мақтан тұтады. Мерей Қанапиянов, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.